Палуан тас. Көш атасы дарыған, бопты десен палуан. Әрбірісі ұрпаққа, аңыз екен алуан. Адамдықты қорғаған, адалдықты қолдаған. Айтса десен уәде, артық сөзі болмаған. Күн көрмеген кебенмен көп кәсіпті үйренген. Білгір, алғыр жігіттен, байлар шошып именген. Біз бай оны шырқынан, шығармайық ырқынан. Мерт қылар ол әйтпесе, деседі олар сыртынан. Ол сөйлесе қоялық, жақын жекжат болалық. Пайдасы бір тиеді, керегінде ол анық. Ұрда жақтау біреуі тісін қайрап жүреді. Жалғыз атты құл кедей, соншама ол кім еді? Оңай қалай өлейін? Әуселесін көрейін. Реті кесе сықитып, сыбағасын берейін. Деп кеудесін қағады, тобын жиып алады. Сөйтіп десен алының шабындығын шабады. Ісін байдың қалынған, көріп жүрді анырған. Сонда асқан сабырмен тауыпты амал палуан. Мына тұстан аспа, деп, бері қадам баспа, деп, шекараға қояды ол, көтеріп зіл тастакеп. Тасы қандай сондағы десен, туынна салмаға, алты қанат кигізей аумағындай аумаға. Мұны көріп тұрған бай, төбесінен ұрғандай, кетіпті тегейіне дыбысында шығармай. Мұның бәрін ел көрген, десен ісін жөн көрген. Палуан тас атында осы тасқа ел берген. Дан ғой, мысал, көрінбей көзге бір қияр, қалтар ыста қалыпты, көңілінде зор қиял, малайға жар салыпты. Қарамай суық жауынға, қар түскенше мен өсем, қарбыз бенен қауынға, қайсем дағы тенесем, үстем еліп салмағым, алып болам, мән болам, топырақтың бар нәрін тататын тек мен болам. Деді байғұс күпсініп, даңғойланды, мақтанды, жел өкпелік қырсығы барлық сырын ақтарды. Бірақ болмай дегені, жетті уақыт мөлшері, тамырының қорегі таусылды да ол сенді. Жарамады жерге де, адам қолға алмады. Жарамады жемге де, мал малына бармады. Жарамаса кәдеге, құр жатқаннан не пайда? Өндірмесе дәнеме, құр мақтаннан не пайда?